Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде попкорн бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызда белгілі экономист, қаржы саласының майталманы Мақсат Қалықмырза келіп отыр. Мәке, уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Бүгін біз бағдарламамызда Қазақстанның экономикасына қатысты, Еуразиялық экономикалық одаққа қатысты біршама сауалдар қойып, соның аясында жауаптар алуға тырысамыз. Енді біздің бағдарламамыз ешқандай шектеулер жоқ, цензуралар жоқ. Сондықтан нақты өзіңіздің көкейіңіздегі сұрақтарға жауаптарды нақты айтсаңыз болады. Енді өзіңіз білесіз, 2015 жылдан бастап Қазақстан экономикалық одаққа мүше, Еуразиялық экономикалық одаққа. Одақтың аясында біршама жұмыстар атқарылды деп айтып жатыр. Телеарналарда, баспаларда, тағы басқа ақпарат көздерінде. Дегенмен шын мәнінде Еуразиялық экономикалық одақ бізге не берді? Жалпы біздің экономикамызға қалай әсер етті? Жақсы, енді кішкене әріректен алайын. Жалпы Еуразиялық экономикалық одаққа қалай келдік? Кез келген әлемде интеграциялық ұйымдардың өзінің бір реттілігі бар. Ең алғашқы кезде өзара заңнамалық келісімдер бәрі жасалынады. Одан кейінгі одақта кедендік одақ құрылады. Одан кейін келетін экономикалық одаққа ашылады, еркін экономикалық аймақ деп. Одан кейін барып ортақ валюта құрады. Одан кейін барып ортақ парламент, ортақ үкімет деп мүлдем бірігіп кетуді айтады. Ондай әлемде өте көп, ондай одақтар өте көп. Біз енді бәріміз көп білетін Европалық одақты көп айтамыз. Одан да бөлек, мысалға Американың құрлығында да нафта деген сияқты, мына жақта ASEAN, МАГАТЭ деген сияқты әртүрлі одақтар көп. Солардың бірі ретінде енді осы бір кезіндегі советтік мемлекеттен тараған, немесе тыйымды ортақ мемлекеттер, экономикамыз ұқсас деген сияқты өзімізде бірігіп, әлемдегі қарсы болып жатқан жағдайларға бірігіп қарсы тұрсақ, экономикамыз мықты болады деген сыңайда осындай экономикалық Еуразиялық экономикалық одақ құрылып отыр. Енді оның құрылғанына 5 жыл бітіп, 6 жылға қарай өтіп бара жатыр. Сонда сұрақ туындайды енді. Бұл одақтан пайда бар ма, жоқ па? Анализ жасауға болады негізінде. Алғашқы жылдарда 1 жыл, 2 жыл ол түсініксіз. Ол жерде біз салыстыра алмаймыз да, өткен жылдармен де келтіре алмаймыз. Пайдасы бар ма бұл одақтың, жоқ па деген сұраққа. Ал енді 5 жылдан астам уақыт ол толық қарап, талдап, анализ жасайтын уақыт деп айтуға негіз бар. Енді осы уақытта жалпы бұл одақ Қазақстанға не берді? Немесе Қазақстан бұл одаққа не беріп жатыр деген сұраққа жауап беретін болсақ. Осы одақ құрылғалы бері Қазақстан осы одақ елдеріне өткізген тауарларының көлемі, құнын айтатын болсақ, ол 31,7 миллиард доллар көлемінде біз тауарды шығарттық. Былай қарасақ, аз қаражат емес, енді қомақты. Ал енді біз одақ елдерінен сатып алған тауардың көлемін санайтын болсақ, бұл 75,7 миллиард доллар көлемінде сатып алғанбыз тауарларды. Енді айтып кеттіңіз сөзіңізде, бұл кез келген одақтың өзінің эволюциясы бар. Құрылады, кедендік одақ құрылады, одан кейін барып біршама өздерінің экономикалық одақ аймағы бар, одан кейін барып саясилану мүмкіндігі, ортақ валюта мәселесінде айтып кеттіңіз. Енді осы ортақ валютаға келіп тоқталайықшы. Мысалы 2014 жылы қателеспесем, осы ортақ валюта деген мәселе одаққа әлі құрылған жоқ. Өйткені 2015 жылы 1 қаңтардан бастап одақ өзінің жұмысын бастаған болатын. 2014 жылы алғаш рет осы Қазақстан мен Ресейдің арасында ортақ валютаға қатысты біршама сарапшылар, эксперттер айта бастады. Болашақта ортақ валюта болуы мүмкін деп. Қазақстандық тарап енді қоғамның оған деген көзқарасын білгеннен кейін жоқ, ортақ валюта болмайды деп нақты кесіп жауап берген болатын. Бірақ 2015 жылы Ресейдің басшысы, Ресей президент Путин тағы да осы мәселені бір көтеріп өтті. Яғни енді егер де біз интеграцияны одақтың аясындағы жұмысымызды көбейткіміз келсе, шын мәнінде бұл экономикалық одақты ары жандандырғымыз, әлемдік деңгейге көтергіміз келсе, ендеше бізге ортақ валюта қажет болады ау болашақта деген сынды бір қатар болжамдар айтқан болатын.
Оған да қатысты біздің эксперттер өзінің қарсылықтарын білдірді. Енді соңғы 1-2 жылда тағы да Ресей тарапының жаңа сарапшыларынан, экономистерінен осы ортақ валюта қажет деген сынды мәселелер айтылып жатыр. Жалпы ортақ валюта қажет па? Бұл суверенитетке қалай әсер етеді, экономикамызға қалай әсер етеді? Бірден айту керек, енді бұл жерде ортақ валюта негізі қажет емес. Нақты айтсақ солай. Енді егер де былай жаңағы салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, әлемдік тәжірибеде ортақ валютаны түзген осы бірақ қана одақ бар, Европалық одақ. Онда да Европалық одақтың аясында енді әртүрлі келісімдер бар. Мысалға Дания, Швеция, Британия алғашында кірген кезде өздерінің валюталарын сақтап қаламыз. Ешқашанда жаңағы евроны ортақ валюта ретінде танымаймыз, жаңағы бәрібір қолданса болады, бірақ өзіміздің валютаны бәрібір сақтап қаламыз деген принциппен кірді, мысалы талаппен. Енді Британияны көріп отырмыз, ол жақтан шығып кетті. Ал енді мынау кейбір мемлекеттер, мысалға Польша, Чехия сияқты, ол мемлекеттер кейінірек енді өтеміз деп отыр евроға бәрібір. Осындай келісіммен бірте-бірте өтеміз деген сияқты. Сондықтан да былай қарасақ, ол түптеп келгенде бәрібір бір валютаға өтуге келеді көбінесе. Өйткені ортақ валютаны қолдану ол тиімдірек, әлдеқайда ол қандай да бір кедергілер туғызбайды. Оның тиімді жақтары сол. Бірден қай мемлекетке барсаң да сол валютаны пайдалана беруің, мемлекеттің арасында да қандай да бір жаңағы сауда-саттық қарым-қатынаста да жеңілдік процестер көп орнайды. Сондай бір экономикалық тиімді жақтары бар. Сондықтан да оған қызығып жатқанын мен түсінемін. Не үшін Ресей тарапы оған қызығып жатыр? Өйткені ортақ валютамыз болса, біз жаңағы жалғыз бір Ресей болып, жаңағы дедоларизация, долларға қарсы саясат жүргізгеннен гөрі ортақ мынандай одақтың көлемінде жүргізсек, ол тиімдірек болады деген шартта, сондай мақсатта қазір саясат жүргізіп отырған жағдайы бар. Ал енді екінші жағы бар. Бұның зиян жағы қандай? Зиян жағы бұл осы одаққа мүше елдер қаржылық тәуелсіздіктен айырылады да. Неге? Өйткені орталық банк қай жерде болады? Ол валютаны басып шығаратын орталық банк қай жерде орналасады? Осы сұраққа келеміз. Мысалға Европада, Европалық одақта Германияда орналасқан. Мысалға түсінікті жағдай. Екен қазір оны басқарып отырған Кристиан Легард деген кісі, ол француз елінің азаматшасы. Бірақ та жаңағы қарасақ, бәрібір бір-екі мемлекет жаңа үстемділігін көрсетеді. Ал енді басқа мемлекеттер белгілі дәрежеде сол валютаның шығарылуына және бізге тапшылық болып жатса, қашан бізге жеткізесіз деген сияқты қараумен болады да. Сонда осы тұрғыдан енді түсінікті жағдай, егер ертең ортақ валюта мәселесі келіп жатса, ол әрине Мәскеуде болады, және де одан бері қарай содан кейін бізде қандай да бір ақша несие саясатымыз жүргізуде тәуелсіздіктен айырылып қаламыз. Қандай да бір ақша әлеуметтік мәселелерді шешу керек кезде де ол жаққа қарай бас ұрып отыруымыз мүмкін. Енді осы жерде енді әртүрлі ойлар айту мүмкін. Сіздер де өзіңіз валютаңызды сақтап қаласыз. Бәрібір жаңағы осындай жаңағы ортақ валюта да бола берсін деген сияқты. Меніңше бұл жерде ондай қадамға барудың қажеті жоқ. Интеграцияның өзі әрине тиімді жақтары бар. Тиімді жақтар енді ол екі елдің арасындағы ынтымақтастық, достық, жаңағы мәдениет жағынан көп байланыстар орнату, бір-біріне деген сыйластық қарым-қатынасты жүргізу жағынан интеграцияның пайдалары бар келтіретін. Бірақ енді дәл осындай экономикалық одақпен осымен шектелу керек та, егер қалдырамыз десек. Немесе егер валюталық одақ мәселесі көтеріліп жатса, одан кетеміз. Бізде Брексит жасаймыз деген мәселені алға тарту керек деп ойлаймын өз басым. Өйткені бұл енді күн тәртібінде тұр, ерте ме кеш пе ол ара-тұра көтеріліп тұр бұл мәселе. Ол неге екенін мен айтқым келеді, себебі Қазақстанның да бұған деген көзқарасын жаңағы білу, жалпы халықтың ішкі көңіл-күйі қалай қарайды екен деген сияқты. Ал екінші жағынан сол 2025 жыл осы мәселені көтереміз деген нақты мақсат бар. Еуразиялық экономикалық одақ аясында ортақ валютаға келеміз деген ұсыныс бар. 2025 жылы. Мына экономистер айтып жатыр ғой, Еуразиялық одаққа кіргелі бері 20 миллиард доллар жоғалттық деп. Сол қаншалықты рас? Иә, мен жаңа цифраны айттым ғой, ол 20 миллиард емес, өзі 44 миллиард. 44 миллиард. 5 жылдың ішінде біз 44 миллиард жоғалттық. Отылған соманың көлемі 44 миллиард доллар былай қарағанда. Егер де Қазақстан, мысалға айтып отырмыз, жаңа біз 31,7 миллиард доллар шығарып отырмыз осы одақ елдеріне тауар көлемі. Сонша көлемде тауар шығардық. Ал одақ елдерінен сатып алған тауарларымыз көлемі 75,7 миллиард доллар.
сонда 44 миллиард доллар, яғни біз Қазақстаннан капитал ағымы кетіп тұр. шығып жатыр. Ол қаражат егер осы елде қалса, онда ол жаңа жұмыс орындары еді, ол жаңа завод фабрикалар құрылуы мүмкін. Ол елімізге пайда келтіретін қаражат былай қарағанда. Сондықтан бұл жерде біз Қазақстан толығымен ұтылып отыр. Сондықтан бұл жерден нақты анализ жасасақ та, экономикалық тұрғыдан егер баға берсек те, Қазақстан бұл жерде толығымен ұтылып отыр деп айтуға. Қазақстанның бюджеті, ең жақсы бюджеті бір жылда 30 миллиард, қателеспесем. Қазақстанның бюджеті, бір жылдық бюджет шығыстары бізде 14 триллион теңге. 14 триллион теңге. Соны мен не үшін айтып жатырмын? Соны бір жылдық бюджетпен салыстырып отырмын да, біз 5 жылда 44 миллиард жоғалттық. Мысалы, мынандай бір сұрақ туындайды. 2014 жылдан бастап енді бұл Ресеймен тығыз байланысты одақ. Шыны керек, енді бұл одақтың басында барлық тең құқықты дегенмен Ресей тұр. Ашық айтсақ. Ашығын айтқанда. 2014 жылдан бастап Ресейдің, өздеріңіз білесіздер, агрессиялық саясат басталды. Шығыс Украинада Қырымды тартып алу деген сияқты, Қырымға экспансия жасау. Салдарынан батыстық әлем, Европа және Америка құрама штаттары бұл жаңа әрекетке әрине өздерінің қарсылығын білдірді және жауап ретінде санкциялар сала бастады. Әрбір салынған санкциядан кейін Ресейдің жаңағы рублі құлдырады. Оны көріп отырдық. Енді осы санкциялардың жалғасу, жалпы Ресейге салынған санкция мына одақтас мемлекеттерге қалай әсер етті? Жақсы, бұл жерде сұрағыңыз өте орынды. Бірден айту керек, Қазақстанға да оның әсері болды. Неге? Өйткені оны былай түсіндіріп бере аламын. Қазақстан Ресейді санкциялық қысымнан құтқарды. Қазақстанның ұлттық қоры арқылы Ресейді санкциялық қысымнан құтқарып қалды деп айтуға болады. Енді бұл мәселенің қалай екенін атап өтейін. Қараңыздар. Мысалға 2014 жылы біз теңгемізді 190 теңгенің көлемінде ұстап отырдық. Сұрақ туындайды, не үшін? Не себептен? Сонда 2014 жылдың қорытындысы бойынша бір дүниежүзілік банктың мәліметі шықты, есептерінде Қазақстан теңгені ұстап тұру үшін интервенцияға 17 миллиард доллар құртты деген ақпарат шықты. Бірақ ондай ақпарат бізде ешқай жерде көрінген жоқ. Не ұлттық банктың мәліметтерінде ешқай жерде көрінген жоқ. Көп экономистер де оған сенімсіздікпен қарады. Өйткені дүниежүзілік банк ол және МВФ деп айтамыз, халықаралық валюталық қор, ол халықаралық қаржылық ұйымдар көбінесе кейде дұрыс ақпарат береді, кейде әртүрлі Американың бір саясаттарын жүргізуге байланысты басымдықтар танып кететін жағдайлар бар. Сондықтан да халық оған экономистер де көп сенім білдірген жоқ болды. Бірақ 2015 жылы біз еркін айналымға тамыздың 20-сы күні өттік. 21 күні президент ол кезде Нұрсұлтан Назарбаев нақты өзі жария етті. Қазақстан осы 2 жылдың ішінде, 1 жыл 8 ай ғой, 1 жыл 8 айдың ішінде теңгені 190 теңге ұстап тұру үшін 28 миллиард доллар көлемінде интервенцияға қаражат кетті, жұмсады. Ұлттық қордан, золотой валютный резерв дейді, алтын резерв қорынан 28 миллиард доллар жұмсады деген ақпарат шықты. Ал ол мәлімет оған дейін ешқандай ұлттық банктың мәліметінде де ешқай жерде көрсетілмеген. Тек қана президенттің ауызынан шықты, кейін бүкіл Forbes бар, басқасы бәрі соны жаза бастады. Ал енді осы уақытта теңгемізді біз 190-ға ұстап тұрдық күшпен. Бүкіл алтын резерв қорымыздан ақшаның бәрін құйып жүрдік. Ал теңгеміз күшті болып кетті. Ресейдің рублі ана жерде қатты құнсызданды. 2,5 теңгеге дейін. Сол кезде не болды? Ол жылдарда қарасақ, 2014-15 жылдарда Қазақстан азаматтары барып Ресейден көлік сатып алып келе бастады. Тура жолмен де, қара жолмен де, жаңағы сері жол дейді, басқа дейді, барып қаншама көлік тасыды. Одан бөлек Ресейден жылжымайтын мүлік ала бастады. Өздерінің балаларын сол МГУ-да оқыта бастады. Казгуда емес, өйткені Казгуда қымбат болып кетті. Ана жақ арзан болып қалды. Бәрі сол жаққа ақшаны құйды. Яғни капитал ағымы Қазақстаннан кетіп жатыр. Сонда сұрақ туындайды, не үшін сонда біз теңгемізді соншама ұстап тұрдық, 28 миллиард долларды құртып отырдық? Сонда мен ұйғарымша, мен пайымдауымша, қазір мен оны осылай ұйғарам, Ресейді қолдау үшін. Ресейді экономикасы ан жақтан қаншама санкциялар түсіп жатыр, бірақ мына жақтан қолдау керек. Ал бірақ 28 миллиард доллар деген ол
үлкен қаражат. Біз экспоны өткіздік. Экспоның бюджеті 3,5 миллиард доллар ғана. Сол экспоны өткізу үшін біз бастауыш сыныптағы балаларымыздың тегін тамағын тоқтатып тастадық. Немесе жаңағындай көп шығындарымызды экспоны өткізуіміз керек деп шығындардың бәрін сол жаққа жұмылдырдық. Сонда экспоның жұмылдырылған ақшаның көлемі 3,5 миллиард долларда, а біз мына жақта жай ғана теңгемізді ұстап тұру үшін, бір жағынан Ресейге көмектесу үшін, бұл айтқан кезде 28 миллиард долларды алып интервенцияны жағамыз. Жағып жібердік қой былай. Ол ақшаның бәрі іште сұраныс, яғни бәріне доллар керек. Неге? Өйткені бәрі Ресейден көлік алып келу керек. Бәріне доллар. Енді мен бұл жерде Ресей деп айтып отырған себебім, көп ақша сол жаққа кетті. Сол үшін айтып отырмын. Басқа да жақтарға да кетті. Енді мен мысалға өтірік айтып қаламын, тек қана Ресейге кетті деген босқа қаражат. Бірақ көп басым бөлігі анық, ол түсінікті. Халқымыз барлығы сол Ресеймен шекаралас жердегі азаматтар да барып көлік тасып алып келді. Көп заттар сатып алып келді. Алдын техникаларын алды. Осы тенденцияны біз сол кездерде айқын көрдік. Ал енді жылдың соңына дейін біз тағы теңгемізді еркін айналымға жібердік. Бірден 250 болды, 300-ге жақындаған уақыттар болды. Ол кезде ұлттық банктың төрағасы да ауысып үлгерді. Күзге қарай, сонда қазан айының алғашқы бірінші аптасында біз 5-ақ күнде 5 миллиард доллар жақтық. Теңгемізді 300-ге жеткізіп жібермек үшін. Өйткені сол уақыттарда халықтың ішінде қатты ыза болды. Біраз азаматтар шығып өзінің наразылықтарын білдіре бастады. Сол кезде тағы да 5 миллиард доллар кетті. Жылдың соңына дейін, сонда кейін ұлттық банк ол ресми статистикасын өзінің сайтында жариялады. Бірақ әбден кейін 2016 жылдан мұнда ғана 2018-дерде ғана оны жариялады. Сонда қарасақ 2014-15 жылда 2 жылда ғана біз ұлттық қордан алтын валюталық резерв қорын қосқанда 35 миллиард доллар көлемінде ақша жанып кетті. 35 миллиард доллар. Сонда ол қаражат, егер де теңгеге ауыстыратын болсақ, және де егер ол қаражатқа қарайтын болсақ, бұл шамамен 3-5 миллион халықты тұрғын үймен қамтамасыз етуге болады. Ол қаражатты егер де отандық өндірістер, завод, фабрикаларды ашуға жұмылдырсақ, оның пайдасы әлдеқайда көп болады. Біз экономикамызды осы уақыт аралығында әртараптандырып, кішкене болса да өндірісті, басқа да экономиканың нақты секторларын сол қаражат есебінен дамытатын едік. Я болмаса оның біраз бөлігін, мен егер мүмкіндігім болса, мұрындық бола алатын болсам, ол қаражаттың көп бөлігін ғылымға, инновацияға, жастарды оқытуға, сол Назарбаев сияқты университеттер ашылды ғой. Ол университеттер аясында ғана емес, басқа да өңірлерде сондай мүмкіндік беретіндей, шетелдің мықты профессорларын алып келіп біздің азаматтарды оқытатындай, осындай мүмкіндіктерді жасайды. Сонда оның импульсы, оның беретін пайдасы әлдеқайда жоғары болады деп есептеймін. Өте жақсы. Мынандай бір сұрақ туындайды, жаңа енді темірді қызған шақта соқ дейді. Ұлттық қор жайлы айтып жатырмыз ғой жалпы. Жалпы ұлттық қорымыздың қазір қал жағдайы қалай? Мына пандемия кезінде біршама 10-нан астам миллиард доллар алынды деді. Жалпы ұлттық қорымызда ең көп қанша қаржы болды? Қазіргі қаржы деңгейі қаншалықты, бар ма ақпарат, қанша қалғаны жайлы? Пандемия кезінде біз көп қолдандық ұлттық қорды. Пандемияға дейінгі бір жыл бойы мәліметті қарасақ, бізде ұлттық қорда негізінде 63 миллиард долларға дейін жинақталған еді. Қазір егер қарасақ, ол 57 миллиард доллар көлемінде қаражат бар. Бірақ ол арада 10 миллиард доллардан астам қаражат жұмсалып кетті да. Бірақ ұлттық қор жыл сайын тағы толығып отырады. Сонда толыққан күйдегі болмысында 57 миллиард доллар қазір қалып отыр. Ұлттық қордан егер теңгемен егер нақты көрсететін болсақ, өткен жылы біз енді ұлттық қордан қаражатты 2009 жылдан бастап көптеп ала бастадық. Жылда ала бастадық. Ол кезде дағдарысқа қарсы бағдарлама болды. 2007-2009-да дағдарыс болды қаржы. Сол кезде 10 миллиард доллар бір мезетте алып, банктерімізді құтқаруға 4 миллиард доллар бөліп, сондай әрекет жасаған болғанбыз. Ал одан кейін бір әдет болып қалды. Ұлттық қордан үнемі жыл сайын алып, бюджетіміздің жаңағы тапшы жерін толықтырып отыратын бір әдет болып қалды. Сонда соңғы жылдарда біз 2 миллиард доллардың көлемінде ұлттық қордан тұрақты трансферттер алып отырдық. Бюджеттің тапшылығын жабу үшін. Ал енді кейінгі осы жылға қарасақ, пандемияға байланысты біз 4,7 миллиард доллар алғанбыз. 4,7 миллиард, қателесем, 4,7 триллион теңге. 4,7 триллион теңге көлемінде ұлттық қордан біз қаржат аудардық.
сонда жоспарланған 2 триллион теңгеден де 2,7 триллионға асып кетіп отыр. Бұның барлығы енді не үшін алынды? Бұл сол жаңа пандемияның салдарымен күресу, корона дағдарысы негізінен қатты әсер етіп кетті. Көптеген завод, фабрикалар, көптеген жаңағы шағын және орта бизнес тоқтап тұр. Соның бәрін білдірмеу үшін және де жаңа жұмыспен қамту жол картасымен жұмыспен қамту үшін және де осы бизнесқа қолдау беру үшін тағы бір триллион теңгені сол жаққа жұмылдырып отыр, екінші банктер атып беру үшін. Сондай, яғни корона дағдарыстың әсерін кішкене бәсеңдету үшін бөлініп отырған қаржы. Келесі жылда ұлттық қордан, осы 2021 жылға ұлттық қордан 3 триллион теңге аудару көзделіп отыр. Тағы да 2023 жылы дейін 3 жылдық бюджетте қысқартылады деп тұр, 2,2 триллион теңге түсіреміз деп тұр, бірте-бірте. Бірақ негізінде мен ойлаймын, ұлттық қор бұл тек қана қаралы күнге арналған қор емес. Қиын дағдарыс болып қалып біртте ала беру керек деген сөз емес. Ұлттық қор ол келешек ұрпақ үшін құрылған қор. Оның негізгі миссиясы, мақсаты сол. Ол Норвегияның мысалында құрылған бұл ұлттық қор, біздің құрудағы негізгі мақсатымыз Норвегияның мысалында құрылды. Ол жаңа мұнайдан түскен артық қаражаттың барлығын алып шетелге салып отыр. Егер де ол қаражаттың бәрін, егер мұнай бағасы өте жоғары болып кетті, 2006 жылда $156 дейін көтерілді бір баррель. Сондай кездерде өте көп жаңа нефти доллар дейді, өте экономикаға шеттен долларлар көп құйылады. Ол перегрев экономиканың қызуы деген термин бар. Соған алып келеді дейді. Сол үшін ондай болмау үшін артық ақшаны сол жаққа жинайық деген дұрыс шешім. Және де оны ұлғайтып алуымыз керек. Әлде де оған тиісудің қажеті жоқ, ұлғайту керек. Неге олай айтып отырмын? Өйткені Норвегияның қазір қоры $1 триллион асады. Ондай қор жоқ әлемде. Және де ол сол қоры арқылы егер жылына 10% кірісілік кірді десек, одан да көп болуы мүмкін. Сонда $1 триллион олар $100 миллиард жылына олар мемлекетіне, жаңағы Норвегияның 6 миллион халқына сыйда олай беріле салатын. Және соған әрине олар бесплатно тегін медицина, тегін жоғары білім, бүкіл өзінің азаматтарын дамытуға ол қаражатты толығымен жұмсай береді. Біз енді $1 триллион жеткізу әлі қайда, бірақ сол қаражатты егер дұрыстап, жинақтап, оны ұлғайта алсақ, ол да ертең біздің еліміз үшін қосымша келіп отыратын сый болады еді. Сонда, Мәке, бағанағы сұраққа қайтып келсек, сонда біз $28 миллиард Ресейдің экономикасын құтқару үшін құйдық па? Сөйтіп айтуға негіз бар. Неге? Өйткені сол жылдарда Ресей қатты санкцияның астында қалды. Қазақстан сол кезде жақсы көмектесті. Сонда. Мынандай, енді бізде Евразиялық экономикалық одақтан бөлек, өзіңіз білесіз, әлемдік деңгейдегі ол танымал, бұл дүниежүзілік сауда ұйымы, жаңа ВТО деп жатамыз ғой. Жалпы енді ВТО-ның өзінің жаңа тарифтері бар, өзінің саясаты бар, әлемде жаңағы экономикалық барлық мемлекеттердің бір интеграциясы болса деген өзінің жаңағы саясаты бар деген сияқты. Евразиялық экономикалық одақтың өзінің саясаты бар. Жалпы осы екі ұйымға да мүше болу арқылы бір-біріне кедергісі жоқ па? Негізінде белгілі дәрежеде тарифтер жағынан бір әртүрлі барьерлер, кедергілер болады. Бірақ та әлемде жаңағы МАГАТЭ-сі бар, нафтасы бар, Еуропалық одақ бар, өз аралығынан бөлек ұйымдарда, бірақ сонымен қатар ол мемлекеттер дүниежүзілік сауда ұйымының қарамағында, мүшелікте. Сондықтан да екі жақты ол ымыраны жасауға болады деп есептеймін. Дүниежүзілік сауда ұйымына біз өте 19 жыл бойы кіруге өтініш білдіріп әрең дегенде кірдік. Бірақ та дүниежүзілік сауда ұйымында мемлекеттер екі категорияға бөлінеді. Бір мемлекеттер ол дайын өнім өндіріп, инновациялап, соны ерекшелеп сол мемлекеттерге ұсынып отырады. Ал екінші бір мемлекеттер бар, олар ешқандай өнім өндіре алмайды, бірақ шикізатқа бай, олар сол шикізатты жеткізіп беріп отырады. Біз ғой. Мемлекеттерге. Сондай сөйтіп бөлініп алады екен өзі солай. Ал енді ол шикізаттық мемлекеттер түсінікті, енді ол әлем, басқа мемлекеттердің бәрі олардың тек қана шикізат күтеді болды. Басқа ештеңе күтпейді да. Сондықтан да олар өндірісін, экономикасын, нақты секторын дамыта алмай, сол күйі жүре береді. Ал дамыған мемлекеттер керісінше сол еңбек нарығының, еңбек бөлісінде халықаралық өздерінің өнімдері бар, брендтері бар, әлемде танымал. Соны қымбат бағада беріп, олар байи береді. Ал шикізаттық тасымалдаушы мемлекеттер шикізаттың бағасына байланысты. Бағасы қымбаттаса жағдай жақсарады, құлдырап жатса төмендейді. Негізінен бірақ бай болып жатқаны өте аз. Негізінен көбінесе кедейшілік деңгейінде ғана жүр деп айтуға негіз бар. Өте жақсы.
Және Евразиялық экономикалық одақ жайлы айтып жатырмыз. Енді одаққа жаңа Армения мүше, Қазақстан мүше, Ресей мүше, Қырғызстан мүше, жаңа Белоруссия мүше. Осы елдердің арасында мысалы қазақстандық кәсіпкерлердің көптеген бір жаңағы арыз шағымдар жазылып жатады, әлеуметтік желілерде де, жаңағы сайттарда да. Жалпы тең құқықтық дегенмен, жалпы мысалы қазақстандық кәсіпкер Ресейге барып сауда жасауында бір қандай да бір кедергілер бар ма? Негізі бар, өте көп кедергілер бар. Бұны бірден айту керек, Ресей тарапынан протекционистік саясат деп айтуға негіз бар. Өйткені осы жақында ғана осы шу болды, өткен жылда Қазақстан тарапы өзінің қызанақтарын өткізе алмайды Ресейге. Ресей тарапы ішінде вирус пайда болды, вирус бар. Сондай бір себеппен шектеу қойып қойған, өткізбей. Ал шын мәнінде ондай вирус жоқ ішінде ешқандай. Яғни әйтеуір қандай да бір сылтаулар, қандай да бір кедергілер осындай процестер көп болып жатқан бар. Ол деген демек алғашында біз Евразиялық экономикалық одаққа мүше болдық. Сонда мынандай мәселе болды алдында. Біз ең болмаса осы мемлекеттермен бәсекелесіп үйренейік. Сосын дүниежүзілік экономикалық одақ, жаңа дүниежүзілік World Trade Organization, дүниежүзілік сауда ұйымына мүшелікке кіргенде, онда жаңағы мүлде бәсеке қабілетсіз болып қаламыз. Осы жерде кішкене бәсекелесіп үйреніп алайық деген мәселе болды да. Сондай ниетпен кірдік, шын айтқанда. Ал енді сонда сұрақ туындайды, жаңағы біз ұтылып отырған себебіміз, оларға сатқанымыздан, сатып алғанымыз көп болып отырған себебі біздің кәсіпкерлердің бәсеке қабілетсіздігі ма? Жаңағы біздің кәсіпкерлердің әлсіздігі ма деген сұрақ болуы мүмкін. Бұл жерде мен айтамын, жоқ, олай емес мәселе. Әлде де біздің кәсіпкерлерді мүмкін оқу керек шығар, мүмкін іскерлік белсенділігін әлде де дамыту керек шығар. Ондай да мәселе бар, бірақ ол екінші деңгейлі болып қалады. Ең негізгі мәселе осы Ресей тарапының өзінің нарығын көбінесе ойлайтыны, сыртқы жаңағы мемлекеттерге барьер қойып тастайтындығы бар. Осы тенденция негізінен орын алып келе жатыр. Алғашында ол Белоруссияны оны бірден байқаған. Сол жақтан Баткер деген айқайлап, ойбай, сұмдық, біз мынаяқта болмайды деп. Ол мәселені ертерек жөндеуге көрді. Бірақ біз жақтан үйтіп айтатын жаңағы қатты мәселе болмады деп ойлаймын. Сондықтан да бұл жерде біз көп жерде ұтылып қалып жатқанымыз сол. Тағы бір мәселе, енді тағы бір себебі ұтылып жатқанымыз. Ол мынау НДС дейді, қосылған құн салығы. Ол екі мемлекетте екі түрлі. Ресейде 20%, бізде 12%. Сонда біз өзіміз тауарларымызды апарған кезде Ресейге 12% ғана қосылады. Ол жақтан бізге келгенде ол 20%. Жоқ, керісінше. Яғни біз өзіміздің тауарларымызды ол жаққа шығарамыз ғой. Сонда олар 20% қосып кіргізеді. Ал біз олардың тауарлары бізге келгенде 12% қойды. Яғни арада 8% айырмашылық бар. Олардың тауарлары бізге қарағанда бәсеке қабілетті болып қалатын сол жер. Енді мұнда мәселе көтеріліп жатыр. Бізде де енді осы қосылған құн салығын көтеру керекпіз. 2016-ға дейін деген мәселе бар. Бірақ осы жерде қиындық та бар. Өйткені біз кәсіпкерлерімізге ауыр салмақ жасаймыз да ертең. Қазіргі уақыт, корона дағдарысының кезінде салықты көтеретін уақыт емес. Қайта керісінше салықтық жеңілдіктер жасап, оларға қолдау білдіретін уақыт. Ал бірақ кейін ертең экономикалық жағдай тұрақталса, сол кезде ғана барып кішкене ол мәселені көтеру керек деген мәселе. Теңдесі екі жақтағы кішкене жаңағы теңсіздікті теңестіру мәселесін көтеру мәселесін алға тартуға болады. Және де тағы бір мәселе, бұл баға саясаты ортақ. Көбіне көп біз енді Ресеймен бірыңғай экономикалық одақ құрғандықтан біз көп тауарларымыздың да бағасын теңестіру керекпіз. Сол үшін де бізде бензин бағасы да қатты төмендете алмаймыз, қымбаттап кететін. Сол жаңағы көп тауарларымыздың да бағасын қатты түсіре алмаймыз. Өйткені ол өзімізде тапшылық болып қалуы мүмкін. Ресейге өтіп кетуі мүмкін арзан бағада. Біз өзіміз сол жаңағы жанар-жағармайға тапшылыққа ұрынып қалуымыз мүмкін. Сондықтан да баға саясатында теңдестіру. Одан кейін жаңағы неге Ресей рубль құнсызданса, Қазақстан да құнсызданады. Себебі бұл жерде енді біздің теңгеміздің қатты бір тәуелділігі деп айта алмаймыз. Бұл жерде біз өзіміздің тауарларымыздың бәсеке қабілетін сақтау үшін көтереміз. Ресей рубль құнсызданса, бізде теңгені құнсыздандырамыз. Себебі егер біз күшті ұстап қалсақ, онда қайтадан азаматтарымыз барып Ресейдің тауарларын жаппай алып келе бастайды. Қайтадан біздің капитал ағымы кете бастайды. Сондықтан да осындай теңсіздік болмас үшін біз теңге мен рубльді теңестіріп
5-те 8 дәрежесінде ұстап сөйтіп отыратынымыз сол. Сондықтан 5-4 болып кетсе, онда біз ұтыламыз ол жерде. Сондықтан Ресей рубліне қарап отырғанымыздың тағы бір себебі осы. Мынандай бір сұрақ туындайды. Соңғы сұрақ енді бүгін тақырып аясында. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақтан шығу керек па? Жоқ әлде жаңағы экономикалық одақтың саясатын қайта қарастырып, белгілі құжаттарды өзгертіп, осы одақта қала берген дұрыс па? Негізі болашағын қалай көріп тұрсыз? Бар ма, жоқ па? Енді жоқ екенін білеміз ғой бірақта. Өте қиын сұрақ. Бірден айтайын өзім ойымда. Негізінде интеграция болса, осы деңгейде тоқтаған дұрыс деп есептеймін өзім. Егер де бұл ары қарай жаңа ортақ валютаға ары қарай ұласатын болса, онда ол бірден кесіп крес қою керек. Ешқандай ары қарай барудың қажеті жоқ. Егер де оған көнбей жатса, Ресей тарапы онда Брексит мәселесін алға тарту керек деп есептеймін өзім. Енді осы жылы Қазақстан төрағалық жасап жатыр. Бұл да енді кішкене болса да Қазақстан үшін кейбір ұтылып тұрған тұстарды ұтқызуға мүмкіндік болып тұрған жыл деп есептеймін өзім. Егер де бұл жылдан егер бір нәтиже шықпаса, онда тоқтату керек есептеймін. Осы өзбек бауырларымыз неге кірмей қойды оған? Ол мәселе әлі күн тәртібінде. Өзбекстан екі ойлы болып тұр. Кірсем ба, кірмесем ба деп. Осы әлемдік жағдайды бәрін қарап отырса керек. Егер Ресейге деген санкциялар күшейе беретін болса, оған ешқандай пайдасы жоқ. Егер Ресей жағдай экономикасы тіктеп қайтадан жандана бастаса, мүмкін Өзбекстанды кірем деп ниеттері мүмкін. Және де Иран. Ең қызығы мен соның мәліметтерде Иранда осы МАГАТЭ-дан кетіп Еуразиялық экономикалық одаққа кірем деген мәселені алға тартып отыр. Үлкен нарық қой. Кірем деген мәселені алға тартып отыр. Сондықтан енді Еуразиялық экономикалық одақтың негізінде пайдалы тұстары бар. Пайдалы тұстары, егер экономикалық тұрғыдан қарасақ, сол біз 180 миллиондық халық болып кетеміз да, былай қарағанда. Және де егер Иран ертең қосылып жатса, тіптен көлемі 260 миллион. Сонда Қытай болсын, Европа болсын, бұл нарыққа қызығады да. Қазақстанға қызыққаннан көрі, жаңағы миллиондаған халыққа егер еселеніп жатса, кез келген жаңағы әлемдегі ірі компаниялардың да келуі, мықты сапалы өзінің жаңағы корпоративтік культурасы дейді, мәдениеті жоғары қаржылық үлкен трансұлттық корпорациялардың келуіне ол жол ашылады. Және де соңғы жылдарда мысалы Қытаймен де көп конференциялар өтті. Сол кезде осы Еуразиялық экономикалық одақ пен Қытай арасындағы байланыс қызықтырақ болып тұрды. Қазақстан мен Қытай арасындағы экономикалық байланыс дегеннен гөрі Еуразиялық экономикалық одақ пен Қытай арасындағы байланыс қалай өрбиді, экономикалық қатынастар қалай өрбиді деген қызықтырақ болып тұр. Сондықтан да бұл белгілі дәрежеде әрине пайда алып келеді. Егер де оны біз өзіміздің мүддемізге сай пайдалана алсақ. Бірақ өкінішке қарай шын мәнінде осы Еуразиялық экономикалық комиссия бар ғой өзі құрылған. Сол комиссияның аясында да бұл жерде менің ойымша Қазақстанның мүддесін қорғайтын азаматтар аз сияқты. Және де көп шешімдер қабылданғанда да, қабылданып жатқанда да қазіргі уақытта Қазақстан тарапынан комиссияға мүше болып кірген азаматтардың сөзі ештеңе өтпейтін сияқты. Сондықтан да осы тұрғыдан келгенде егер біз өзіміз сөзімізді өткізе алмасақ, өзіміздің мүддесімізді қорғай алмасақ, Ресеймен тең дәрежедегі экономикалық байланыста тұра алмасақ, онда ондай одақтың қажеттілігі жоқ деп ойлаймын. Өте жақсы. Құрметті көрермендер, құрметті Мақсат мырза, келіп бүгін уақыт бөліп келіп осы тақырып аясында сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ендеше құрметті көрермендер, осымен біздің кезекті шығарылымымыз өз соңына жетті. Амандық, саулықта кездескенше.